Еліміздің барлық аймағын қамтыған жайдарман ойынына ауданымыздың, қаламыздың намысын қорғап қатысып жүрген квартал Ақсай жайдарман тобы облыстық, аймақтық, республикалық фестивальдерде топ жарып келеді. Жақында ғана Қызылорда қаласында өткен республикалық премьер-лига ойындарында жүлделі үшінші орынға ие болды. Жас жайдарманшыларды аудан әкімі қабылдаған болатын. Жастарымыздың жаңа әзілдері мен ойлары мен халықты баулап осындай жақсы нәтижеге жеткен үшін шын жүректен мен өзім әріптестерімнің атынан бәрілерінің атынан құттықтаймын. Жұлдыздарыңыз жана берсін, болашақтарыңыз жарқын болсын, ойлаған арман мақсаттарыңыз орындала берсін. Сендерге қарап риза болып отырмын. Аудан тарихында республикалық фестивальдерге қатысқан Бөрлі колледж жанынан құрылған намыс жайдарман тобы болса, алғаш рет қала атынан сынға түсіп үлкен жетістікке жетіп жүрген осы квартал Ақсай жайдарман тобы. Аз уақыт болса да жетістіктері қазіргі таңда жақсы көрсеткіш көрсетіп келе жатыр деп үлкен сеніммен айта аламын. Және де біздің басшылыққа үлкен алғысымды білдірем. Жастарға осылай жайдарман ойындарына үлкен көңіл бөліп қолдау білдіріп жатқандарына. Өздерінің ерекше образдарымен өнер көрсетіп жүрген жастар ойыннан алған әсерлерімен алдағы жоспарларымен де бөлісті. Біз осы жылы республикалық Қызылорда қаласында сыр елі бірінші лигасына барған болатынбыз. Сол жақта жүлделі үшінші орынды иеленген болатынбыз. Ал Оралда келетін болсақ, облыстық Ақжайық лигасында біз бірінші орынды иелендік. Бұндай нәтиже бұрын соңды Ақсай қаласынан команда шығып көрмеген Бөрлі ауданынан біз алғашқы командалардың біріміз осындай жетістікке жетіп отырған. Республикалық жарыста 9 команда қатысты, жан жақтан келген. Алматының командасы бар, басқа жақта Жаңақорғанның командасы бар, көп аймақтан келген командалар. Өте тартысты жарыс болды. Оралдан 2 команда болды, өзіміздің ағаларымыз Талант жайдарман тобы болды. Талант жайдарман тобы 2-ші орын алды, біз 3-ші орынды иелендік. 1-ші орынды алматылық Энергот деген команда иеленді. Өтеп берген қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.